14 жасқа толған балаларға арналған. Ай ортақ, күн ортақ, жақсы ортақ. Бекке шықсаң, көзің ашылады, жақсымен тілдессең, көңілің ашылады. Бұл дана қазақтың қағидасы. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі хабарда Айқын газетінің бас редакторы, президент сыйлығының иегері жерлесіміз Нұртөре Жүсіппен емен жарқын әңгіме өрбітетін боламыз. Армысыздар. Төреға, елге қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Құдайға шүкір, мынау жел қарсы алып жатыр өзіміздің үйренген. Сырдың самалы, желі сол. Сағынып та қалады екенсің желдің өзін. Туған жері дегенде, толғанып ел дегенде сонадайдан елжіреп жүретін боларсыз. Өткенде Қызылорда облысының құрметті азаматы атағын алдыңыз. Баршамыз бірге қуандық. Жалпы осы өсіп өнген жеріңіздің бүгінгі айшықты келбеті, бүгінгі ұмтылыстар, жетістіктері сізді қаншалықты сүйіндіреді? Енді бәріміз осы елдің перзентіміз. Сосын осы жерде табанымызды топыраққа тиіп, осы жердің будақтаған шаңын жұтып, жаңағы самалына кеудеміз тосып, масасына таланып арасында өстік қой енді. Осы кәдімгі топырақ қара сырдың суын іштік те, сырдың суымен жүздік те, осы жерден ұшқаннан кейін туған жер деген өзі бір адамның жүрегіндегі ең бір қатпарында жататын, ешкім былай аша алмайтын, ешкім түртіп мына әлгі теуіп тастап кете алмайтын бір сондай бір сейіпте тұрған зат сияқты туған жер деген. Бұл ең ыстық іңкәрлік, ең бір сағыныш, өзіңнің балалығыңды аңсау, туған туысқандарыңды, ата-анаңды кеше өткен көз алдыңнан бір дәурен былайша айтсақ, соның барлығы туған жер дегенге біріне бір байланысып келе береді. Сосын бүгінгі жетістігі, оның бүгінгі жақсылығы, бүгінгі бір мерей тасып жатса, әрине мақтанасың. Сосын кір келсе, сөз келсе, соған намысың келеді. Ай, сырдың жігіттері қандай, сырдың сұлуларына не болды деген бір сондай әңгіме шықса, ол жағынан да әлгі тық еткен тауыққа тиеді деп, ол туған жеріңнің барлық қасиет қалыбы өзіңнің бойында ауаны жұтып, тыныстағаның сияқты бірге сүретін, бірге өзіңмен бірге өмір сүретін ұғымдар ғой. Сондықтан да елдің бір жақсы аты шығып жатса, жетістіктер жасалып жатса, жоспарлар, жобалар жүзеге асып жатса қуанасың. Көрген кезде сүйсінесің, сосын бір бала боп кетесің, елге келгенде өзіңде сол бәрін тастап, кәдімгі галстугыңды, көздеріңді, костюмің шешіп тастап, осы тура көк шалғынға аунап, болмаса жаңағы жалаң аяқ ақшаңдақтың үстімен жүргің келеді. Өйткені ол туған жер, өз магнит сияқты, тартып тұрады. Жастар жылына арналған жалынды айтысқа қазылық етуге келіп отырсыз арнайы. Енді осы орайда бүгінгі жастардың айтыстағы ізденісі, қырым қабілетіне қандай бағам беріп жүресіз? Сөз өнерінің ішінде айтыс қазақта осы түркі халықтарының ішіндегі ең былайша айтқан кезде ерекше және жоғалмай келе жатқан бір үлкен дәстүр айтыс деген. Сөздің көп елдермен салыстырғанда басқа елдер, әсіресе түркі халықтарының өзіміздің туысқан бауырлас халықтардың ішінде де дәл осындай біздің қазақ сияқты айтысатын қазақтың айтыс дәстүріндей дәстүр жоқ екен. Осының өзі біздің ұлтымыздың ең басты құндылығы деп айтуға болады. Сосын бір ерекшелігі бар. Мысалы қазір Керемет деген әншіңізді қанша сағат көреді? Көп болса 2 сағат концерті. Айтыста 10 сағат, 12 сағатқа дейін тапжылмай отыратын көрермен бар.
ол не құдірет деп ойлайсың. Сол мына сөз өнері жастайынан қазақ өзі құлақпен тыңдап, көкейге тоқып өскен қалып қой. Сондықтан енді мына жастар келіп көп келіп отыр қазір айтысқа. Олардың өзі толқын-толқынмен ауысып отырады. Сол тәуелсіздік тұсында туған жас тұлпарлар келіп жатыр. Олардың бойларында бір мына еркін, азат, сондай бір бастар асау, сондай толқынның бір дүсірін естігендей боламыз. Көбіне айтысқа барып келіп қатысып жүрем. Негізінен алған кезде бұл өнерді сақтап қалу керек. Мына жастардың келіп атқаны қуантады. Әрине, сөз өнері деп отырсыз, сөз өнері дертпен тең деген ұлы Абай. Жалпы қолына қалам ұстап, осы қара сөздің қасиетін зерделеген кез келген қаламгер атаулыны, бұл дерт айналып өтпейтін ақиқат. Енді осы орайда өзіңіз қалың елге тіл қатып, қолыңызға қалам ұстаған кездер қандай күйді кешесіз? Сөздің ауыртпалығы көп. Бір, сөздің салмағы тағы бар. Сөз деген жауапкершілік. Біздің табиғатымыздың өзінде бір мынандай керемет нәрсе бар. Атадан балаға жалғасып келе жатқан мына біздің нақылдар, ұлттық нақыл, мақал, мәтел сөздер бар ғой. Бұлар кез келген кеңсенің маңдайшасына, болмаса қабырғасына іліп қоя берсең, қателеспейсің. Ондағы айтылған нәрселердің бәрі жолбасшы. Адам тәрбиелеудегі үлкен құндылық ұғымдар. Бұлар талай ғасырдан бері тәжірибеден өтіп, жинақталып, балталасаң, бұзылмайтын кәдімгі құйма сом алтын сияқтанған сондай тіркестер болып қабылданады. Өкінші көрей соны қазір қабылдайтын, түсінетін, ұғатын жастарымыздың қатары қаншалықты деп ойласаң, сөз құдіретіне, сөздің ерекше екпініне, оның энергетикасына назар аударып жатқан адамдар сирек байқайсың. Сөз өміршің ол сөз. Халықпен бірге жасай береді сөз деген. Сондықтан кез келген мақала жазсаң да, көркем бір дүние жазсаң да, ол сөзге жауапкершілікпен қарау керек. Сөзді ойнатуға болады, сөзді құбылтуға болады, сөзді жасантуға болады, бірақ жасанды жасауға болмайды. Жасанды ол қолдан жасалған нәрсе, ол көрініп қалады. Сондықтан да мына іштен, жүректен, ақылың миыңнан қайнап шыққан сөз ол халыққа жақын болады және жүрегіне төтеше жетеді ғой деп ойлаймын. Ақындар қауымының өлеңді шабытпен жазу туғандағы өлеңнің бөлек екені, әдейі арналып жазылған өлеңнің жасанды болатыны секілді бір кейін. Тапсырыспен жазған дүние қандай болады? Болмаса шынайы өзің жанды ауыртып туған өлең қандай? Толғанып шыққан дүние қандай болады? Сол сияқты ғой. Соны мегзеп отырсыз, иә. Жалпы біз қазақ кімнен кембіз деп толғанған сіздің жинағыңызды оқып, жігерленіп, намысын қайрап өскен ұрпақтың біріміз біздер. Әйткенмен сол қазақ әлі де өз ұлтының бойынан қандай да бір кемшін қасиеттерді көрсе, ой біз қазақпыз ғой деген сарказмнан, не болмаса немқұрайлылықтан әлі де арыла алмай келе жатыр. Енді осы орайда елдік намысты көтере түсу үшін, осы бір мемлекеттік көзқарасты тағы да жани түсу үшін не жетіспей жатыр бұл қазаққа? Біз кімнен кембіз деген дүниені мен жазған кезде, ол енді осы тәуелсіздіктің елең алаң шағы, анау 90-90 жылдардағы бір тықырықты кезеңдер, сол кезде сансырап, көп адам не істейді, не қояды, қандай бағыт, қандай бағдар, бір сондай кезеңдер еді. Сосын ең басты бір нәрсе бар. Мынау одақтас республикадан ірге ажыратқан кезде қазақтар өз алдына мемлекет бола алмайды деген нәрсені көп айтты бізге. Сол кезде ресейлік басылымдардың күнде олар еңбектеп өзіміздің алдымызға қайтып келеді. Қазақ өз мемлекет құратындай оның бір ақылы, парасаты, қабілеті ондайға жетпейді. Бұларға мәдениетті біз әкелгенбіз, бұларға жағдайды біз жасағанбыз деген нәрсе сондай үстем, мына империялық саясаттың үстем көзқарасы сол газеттерде күнделікті сол уақытта болып тұрды да. Соны оқып отырғанда біздің енді замандастарымызға бір намысын қайрау үшін жазылған дүниелер еді. Біздің тарихымыз бар, біздің мәдениетіміз бар, біздің кеше елдігіміз көшелі кәдімгі үлкен ешбір елдің алдында ұялмайтындай үлкен тарихи жолдан өткен еліміз. Сол елдің ұрпағы
мына тәуелсіздік тұсында қандай болу керек? Кәсіп игеру, білімді меңгеру, заманның көшіне қалмау, бәсекелестікке лайық болу деген ұғымдарды тұжырымдап қорытып келгенде сол бір біз кімнен кімбіз деген ұғымға сыйды соның бәрі. Сонда қазірде ол Абай жаңа өзі сөз басында айтып отырған Абайдың сынап мінеген дүниесі кеткен жоқ. Қанша жыл өтсе де сол кесел мінез, кесір жаңағы кердең жүрістерден, даңғазалықтан, тасырлық бір нәрселер болады ғой. Пендешілік сондай нәрсенің бәрін Абай уақытында сынап кеткен. Қалың елім, қазағым қайран жұртым деп. Формация өзгерді, қоғам өзгерді, заман өзгерді, бірақ сол қалыбының көбісі қалып қойды. Қазір көп ағайынды білеміз, өзінің жауапкершілікті алып тастайды. Ол баласына, қызына, бала-шағасына өсіріп отқан ағайын әулетіне ол жауапты емес. Осының бәрінің жауапкершілігі кеткен кезде бір жіп босайды. Сонда жаңағы тел-тентек шығады. Сосын жаңағы төсін ашып шығатын қазақтың қыздары шығады. Неше түрлі жаңағы халықпен кердең мінездердің барлығы өсіп шыға береді. Балалай береді бұл. Сондықтан оны тоқтату үшін бірінші кезекте намыс болу керек. Әр адамның бойында намыс болу керек, ұлттық намыс болу керек. Сосын мемлекетшілдік сана болу керек. Мемлекетшілдік сана ол қазақ елі, өз елім, өз жұртым. Осыған келетін әр бір жағылатын күйе ма, жұғатын кір ма, айтылған сын ба, келетін сөз ба, осының барлығы да маған тиет деп қабылдау керек. Еліме тиет, мен қазақ деген атыма тиет деп қабылдау керек. Жалпы қазақ жалқау дегенді әлі де болса айтып қалады, дегенмен бүгінгі қазақтың қағидасы өзгеріп, қазақ кәсіпкер атануға, қазақ ақша табуға, қазақ әлемдік деңгейде білім алуға ұмтылысы жоғары. Әйткенмен сол пиғылды, сол көзқарасты айтып жүргенде тағы өз қазағымыз. Біздің ұлттың табиғатына қарайық. Кешегі осы отырықшылық дәуір келгенге дейін қазақты көш деген ұлы ұғым сүйреп келді. Көш, яғни көш бір жерден екінші бірге жету, ол малыңды аман жеткізу, жаныңды аман жеткізу. Сонымен бірге әр адамның мойнында өзінің атқаратын бір функциясы болды, атқаратын жұмысы болды, жүгі болды көтеретін. Бір адамға бағынды, сол адам тапсырма бергенде, мына жерден, мына жерге дейін көшіп келу, дін аман жету, 800 шақырым, 1000 шақырым, 2000 шақырымға дейін көшудің үрдісі болды. Енді көш деген сөзді кері қарай оқысаңыз шөк болады. Біз енді шөгу, отыру, отырықшылдық жағдайға келдік. Анау көштің кезіндегі динамика, көштің кезіндегі мына мобильді, яғни осы заман тілімен айтсақ, мына ұтқыр, оңтайлы, ұшқырлық әрекеттің барлығы бәсеңсіді де оның орнына отыру, шөгу, сонымен бірге сол жаңағы байырқалап көп нәрсеге асықпау нәрселер келді. Ол кеше кеңестік кезеңде халқы совхоздарының жүйесі арқылы адамдарды тіпті ештеңе істемеуге көп жағдайда жаңағы үкімет бар ғой, совхоз бар ғой деген күніміз солар асырайды ғой деген нәрсеге алып келді. Бірақ заман қайтадан алмасып келді. Бәрібір біз кеңестік құрылымның қателігі не деді? Байды құртып, кедейді алға шығарып, барлығымыз бір кедеймен, бәріміз бір кедейдік жағдайда боламыз деген болды. Сондай теңдік алып бергісі келді. Байға қарай, бай болсам, болмаса дәулетті тұрсам, жақсы тұрсам дегеннің орнына, бәріміз тақыр кедей болып тұрсақ деген идеология ғой қазақша айтқан кезде. Соның салдарынан біздің көп жағдайда мына 70 жылдық кезеңде біз сол көп дертті жұқтырып алдық. Мың құмырсқа және біз атты кітабыңыз мынау көптеген ұлттың жанашырларын толғандырып жүрген сауалдарға жауап іспеттес болды ұғынғанға. Енді осы тұрғыдан келгенде ұлттық идея турасындағы пайымдарыңызбен аз кем бөлісіп кетсеңіз. Бар қазақтың аман жүруі, сосын көбеюі деген нәрсе осы ең басты ұлттық идеяның негізгі ұстыны солар болу керек қой деп ойлаймын. Өйткені халықтың саны мына елдің аумағының жаңағы шаршы метріне алып қарайтын болсаңыз, әр жерге бір ине жуалтыш шаншып кеткен сияқты біздікі аз. Ал ол көбеймесек, сан жағынан молықпасақ, мына ұланбайтақ жердің байлығына
көзінің соғын қадайтын да көп, тілін, аузынан су ағып тілі жалап, тілін жалап отқандар да бар. Сондықтан ол жерде тек табиғи қауқар таныту, ол тек көбейу ғана. Өзіңіз сонау 84-ші жылдан бастап журналистика саласында келе жатырсыз, е? Осы журналистиканың деңгейін, мәдениетін, парасат пайымын біз өзіңізден көреміз, сіздерге қарап бой түзейміз. Әйткенмен бүгінгідей мынау сары прессаның хайп кезеңінің бір дәуірлеп тұрған кезінде сол журналистикадан да қадір кете бастады деген пікірлер бүгін қоғамда айтылып қалып жүр. Журналистиканың мұрнына исі бармайтындардың қолына қалам ұстап, әлденені елге насихаттап жүруінің өзі бір әттеген айымыз секілді. Осы тұста сіз қандай ой айтасыз? Негізінде мақты журналистер өзінің мақтылығын дәлелдеу керек. Бұл да бәсекенің заманы. Бұл жерде де кәдімгі мына күрес сияқтанған нәрсе ғой. Онда күресте әдіс те болады, айла да болады. Соның кім шығады, кім түйе палуан болады, кім жай палуан болады, оның барлығы сол күрестің заңдылықтарына байланысты. Бізде мына газет оқу мәдениеті деген бар еді. Содан алыстады. Кітап оқу мәдениеті деген бар еді. Одан алыстады. Жылт еткен дүниелерге жаңағы мына қалтафон, смартфонға телміріп, содан оқимыз, содан кітап оқимыз. Мен қанша кітапты оқып шығады адам? Көзіңіз шыдай ма соған? Бір 10 кітап оқыңызшы интернет, мына телефон арқылы. Шыдамайды. А біз сонда жақында ғана жаздым, интернетте өтті ғой, көп қазағымның көп күн деп. Әлем елдерінде мына зерттеп жүргізілген екен де, сонда технология жағынан ең озық кеткен Жапония 3.5 сағат интернеттің алдында жалпы көрсеткіші. Біздікін құдай білсін, біз 24 сағатқа жақындап қоймасақ та, болмаса да 18-16 сағат өтеді. Сосын жаңа Филиппин екен, 10-10.5 сағат па, сонда екен енді жаңа зерттеу бойынша да. Жапон неге шектеп отыр интернетке, мына құрылғыларға, жаңа смартфондарға үңілуді? Мектеп балаларын шектейді. Неге? Біріншіден олардың денсаулығы, көз жанары, есту, сезу, мына мүшелерінің бәрін сақтау, яғни ұлттың амандығын, бас амандығын ойластырып отыр. Бір. Екіншіден тек смартфон арқылы әрине жаңалықты қарауға болады, әлеуметтік желіні бір шолып өтуге болады, өзіңізге керек ақпаратты тауып алуға болады. А бірақ соның басы байлы құлы болып отқан адамдар ше. Қазір ана наркомания деген сияқты интернетомания деген нәрсе шығып жатыр. Тұтас соның мына енді паутина деп айтады ғой, өрмекші дейміз ба? Сондай оның торына бір түсіп ілініп кеткен адам қайтып шырмауында жүр, көп қазір. Қаламтордың шырмауынан шыға алмай қалып жатыр. Ол бір үлкен дертке де айналды адамзат баласы үшін. Біз соған кәдімгі соғынып тұрмыз қазір осы жағдайда. Отбасында кішкентай бала жыламасын деп мына телефонды беріп қояды. Ол сағаттап отырады ол бала. Біздің қазақ үшін отбасы ең ұлы құндылық болатын, көздің қарашығындай қоритын, жалпы күллі құндылықтың бір тұтас шаңырағы іспеттес отбасында кие бар деп ұғындық. Алайда сол отбасының құндылықтарына бүгінгі таңда сызат түсіп үлгергендей, өйткені ажырасу дейтін мәселе тіпті қазақылықтың қаймағы бұзылмаған біздің өлкеміздің өзінде заңды некеге құрылған тұрған жастардың 1/4 ажырасып үлгеріп жатыр. Бұл бүгін бәлкім шындығы байқалмағанмен күні ертеңіміз үшін қауіп іспеттес. Бұл тұрғыдан келгенде біз қай жерден қате жіберіп отырмыз? Қандай осал тұстарымыз осыған әкеліп отыр? Көп нәрсе жаңа бақылаусыз, қадағалаусыз кеткендіктен, тәрбиенің босаңдығынан, отбасындағы жауапкершіліктің азайғандығынан, әке өзінің міндетін, ана өз міндетін дұрыс орындау, қызға ұлға тәрбие беру мәселесі деген осының бәрінен шығатын нәрсе. Осы кеше ма статистикада 1 миллион, былтыр 1 миллионнан артық жас үйленсе 500 мыңдай қайтадан ажырасқан деген нәрсе. Қазақта бұл сүйекке таңба деген нәрсе болатын. Қайтып келген қыз сүйекке таңба, бұзылған неке. Осы сөз былайша айтқан кезде біздің ғасырлар бойы осы мына отбасын сақтау деген қанша қиындық көрсе де, қанша азапты жағдайға тап болса да өзінің отбасынан безінген жоқ. Біздің аталарымыз, әжелеріміз, бабаларымыз. Сосын ұрпақ үшін бәріне даяр болды. Ұрпақты аман сақтау үшін олар өзінің махаббатында қиды. Ұрпақты аман өсіру үшін неше түрлі мынау тағдырдың басқа салған тепкісіне
көнді. Талай мысалдар келтіруге болады. Ал мына заманда, бейбіт заманда ешқандай адамдар сый салмайды, бір түсін салмайды, екі. Сосын жаңағы негізгі Құдайдың алдындағы жауапкершілікті ұмытып отыр ғой. Ол некелескенде, некелескенде Алла Тағаланың алдында ол жаңағы адам бір-біріне адал боламыз, серік боламыз деп уәде байласып отқан нәрсесінің барлығын бұзып, оп-оңай бұзып отыр. Неге? Жастардың қазір танысуына қарайық. Бүкіл Инстаграмда тұр қыз баланың суреті. Көйлек кигеннен бастап жағайда, жағажайда жалаңаш жатқанына дейін кез келген суретін тауып алуға болады. Енді сол барлық жалаңаш суретін көрген жас жігіт сол қызға қызығады ма? Қаншалықты қызығады? Өз сезімді де адамның жақсы ізгі қасиеттерін сақтау, оны құпиясын құпия қып ұстау, адамның жашық жалаңаш бүкіл жан дүниеңді ашып жалаңаш ашып тастаған сияқты нәрсе ғой. Мысалы кәмпетті қарасаңыз, сыртына әдемі қағазбен ораған кәмпет қандай болып тұр? Қабығы ашылып шашылып қалған шыбын қонып жатқан кәмпет қандай болып тұр? Қараңызшы. Иә. Сондықтан кез келген нәрсенің өзінің бір тыйымы, қазақтың қарағызға 40 үйден, сарығызға 80 үйден тыйым деген бұрынғы тыйымдары, сосын мына жеңге институтының жоғалуы, қыз баланы өмірге даярлау деген мәселеде жеңгенің орны өте ерекше болды. Бұл қазір жойылды. Қыз өзінің анасына барып мұң қайтып айтады. Екі ортада жеңге соларды атқаратын, жақсылап жеткізетін қандай мәселе бар, осыларды реттеп отыратын. Сосын жаңағы ер азаматтың өзінің мойнындағы мына жауапкершілік отбасын құру, бала шағасын асырау, оларды жеткізу дегенге жауапкершілік болатын кәдімгідей. Осы нәрселерден біз айырылып қалып отырмыз. Соның көрінісі жаңағыдай пәлен мың некенің бұзылуына әкеп отыр. Сосын енді оның ертең тағдырын қараңыз. Үш бала, төрт баламен, бір бала екі баласымен тастады, басқа ғана қосылса жақсы, қосылмаса анау көзге шыққан сүйелдей болып бір елге барады. Ана бала тағдыры қандай, бала шағаның ұрпағының тағдырын ойлап отырған жоқ екі адам. Көрдіңіз бе? Бұның ертең күні қандай болады деп отырған. Сосын мына ең жаман нәрсе тексізденуге апарады. Мен де осыны айтқым келіп тұр. Тексіз ұрпақ. Бұл мысалға жылқы малының өзінде үлкен бір қасиеттер бар. Үйірін бар. Үйірін өзін кәдімгі шашау шығармайды, қандай мықты ұстайды. Біз содан да қазір бетер болып қалдық қой. Сөз соңында өзіңіздің отбасыңыз жайлы бір сөз айтып өтсеңіз, сіздің өзіңізді білетін қазақ, өзіңізді алтын басыңызды қадірлейтін жерлестеріңіз, сіздің отбасыңыз, ошақ қасыңыз, сіздің перзенттеріңіз жайлы аз кем ақпарат. Енді Құдайға шүкір, Алланың берген ұл қыздарын өсіріп отырамыз. Үлкен ұлым инженер, өзінің құрылыс, автомобиль құрылыс саласының маманы, Алматыда жұмыс жасайды. Келінім осы мына нархоз дейміз ғой, соның қаржы факультетін бітірген маман. Екі қызым биыл колледж бітіріп жатыр. Егіз қыз Ағзия Нұрзия деген. Енді жолдасым мұғалім, бала бастауыш мектептің жаңағы мұғалімі. Немерім бар, екі немере, бір ұл бір қыз. Құдайға шүкір, сол балаларды қуанышына көріп қуанып, солардың әйтеуір рахатына бөлінсек деп, адамдық бір бақыты ғой адамның ол деген. Ең бастысы жаңағы айтып отырған атаға, әкеге сөз келтірмейтін деп тәрбиелеуге тырысып келе жатырмын. Нұртөреға, олай болса бүгінгі біздің Емен жарқын хабарының төріне келіп, осындай сүбелі сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Қашанда абыройыңыз асқақ болып, шығармашылықта мерейіңіз үстем болып, аман жүре бергейсіз. Көп берсін ғаламынан. Көп жаса рахмет. Емен жарқын деген аты да жақсы.